негізгі ұстанымы білім берудегі жоғары сапа мен көшбасшылық болып саналатын Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебі. Мектеп кеме, білім теңіз. Ал оқушылардың сапалы білім алып, жан-жақты қалыптасу үшін мектептің басшылыққа алған құжаттары бар. Ол миссия, пайымдау және мектеп құндылықтары. Сапалы білім беру мен құндылықтарды енгізу арқылы өзі, өз елі үшін және әлемдік жауапкершілікті сезінетін табысты, дербес, зияткер тұлғаны дамыту және тәрбиелеу біздің мектебіміздің миссиясы. Оқушыларымыз мектеп миссиясын қаншалықты біледі екен? Кез келген мекеменің білім беру ордаларының алдына қойған мақсат міндеттері атқаратын миссиясы болады. Сапалы білім беру мен құндылықтарды бойына сіңіру арқылы өзі, өз елі үшін және әлемдік жауапкершілікті сезінетін табысты, дербес, зияткер тұлғаны тәрбиелеу мен дамыту біздің мектептің миссиясы. Основной миссией нашей школы является развитие интеллектуального и личного потенциала каждого ребенка через формирование ценностей и качественное обучение, способствующее становлению успешных граждан, несущих ответственность за себя, свою страну и мир. Все мероприятия и программы, проводимые в нашей школе, проводятся на основе этой миссии. The development of the intellectual and personal potential in each child through the implementation of values and quality of education, enabling them develop as a successful citizens, sharing responsibility for themselves, their own country, and for the whole planet. This is our mission. Білім беру құндылықтары. Құрмет, ынтымақтастық, ашықтық, қазақстандық патриотизм және азаматтық жауапкершілік, өмір бойы білім алу, еңбек және шығармашылық. Оқу үрдісі мен тәрбие жұмыстары мектеп құндылықтары негізінде жүзеге асады. Мектеп құндылықтары оқушыларымыздың дербес тұлға ретінде қалыптасу үшін үлкен маңызға ие. Ал оқушыларымыз іс-әрекетте, қарым-қатынаста мектеп құндылықтарын қаншалықты ескереді? Мектеп құндылықтары құрмет, ынтымақтастық, ашықтық, қазақстандық патриотизм және азаматтық жауапкершілік, өмір бойы білім алу, еңбек және шығармашылық. Образовательные ценности – это ценности, которые помогают улучшить взаимоотношения детей и учеников между собой. Так, в нашей школе есть следующая образовательная ценность. Первая образовательная ценность – это уважение. Она происходит между учеником и его учителем. Вторая образовательная ценность – это сотрудничество. Сотрудничество – это ценность, которая происходит между учениками или учителем и учеником. Так, допустим, на уроке ты можешь помочь своему другу решить задачу, либо объяснить ему тему, которую он не понял. Следующая ценность – это открытость. Открытость нашей школы проявляется в том, что каждый ученик может прийти сюда, получить для себя новые знания или посмотреть, как мы получаем нынешние знания. Следующая ценность – это казахстанский патриотизм и гражданская ответственность. В нашей школе она проявляется тем, что тут есть множество мероприятий и праздников, которые проводятся для учеников. Следующее – это трудолюбие. Трудолюбие – это отношение ученика к обучению. Так она показывает, стремишься ли ты узнать что-то новое или нет. И последнее, и, наверное, самое важное – это обучение на протяжении всей жизни. Как говорится, the more you learn, the less you know, что означает, чем больше ты учишься, тем меньше ты познаешь. Что показывает, что нужно учиться на протяжении всей жизни, потому что только обучаясь, ты можешь открыть себя как личность. One of the integral aspects of our curriculum here at NIS is the incorporation of our values. And these values cover various aspects of life, for example, lifelong learning, patriotism, cooperation, transparency, etc. And the whole point of adding these values to our curriculum is to incorporate them into our lessons so that each lesson should address at least one of these values in a fundamental way. So that means that we are not only educating our children in terms of knowledge and skills, but also intrinsical social responsibility.
So they can look beyond what they're learning directly in the classroom and to see how it relates to their lives outside of the classroom and how it relates to life in general. So this, I think, is one of the most critical elements and aspects of our curriculum, which I totally endorse because it speaks to a holistic education and not just focusing on the key skills and content that students need to learn. So our school is focused on our mission and vision, and the mission of our school is to develop the intellectual and personal potential of our students. And this can only be done through the formation of values and also with the high quality training. So in all the lessons that we're having inside the classes, and we make sure that the values are incorporated, and also we have plenty of activities for the students. And also promoting the formation of successful citizens who share responsibility for themselves and for the country and for the whole world. And we also have the formation of creative, and to do this we have plenty of activities for the students. Globally thinking, so the students are not only aware of what is happening in Kazakhstan but also around the globe. And healthy citizens, so we have a lot of activities for the students to become healthy, not only physically but mentally and emotionally healthy. And when all those are incorporated and they become healthy citizens who are ready to serve the benefit of the society, the country and the whole world. Миссия негізінде мектеп құндылықтарын бойына сіңіріп тәрбиеленген зияткер оқушыларымыз қоғамға және өз еліне қызмет ететін креативті жаһандық тұрғыдан ойлайтын салауатты тұлға болып қалыптасады.